Құрметті көрермендер, сіздермен бірге ойындар және интролар каналы және мен Мистер Бака. Біздер бүгін жаңа ешқандай жаңалықта, ешқандай интрода, ешқандай игрда түсірмейміз. Яғни көріп отқандарыңыздай біз YouTube'та жүрміз. Яғни менің топ 5 менің жақсы көретін қандай каналдар бар. Бірінші менде ұнайтын Али KZ. Мен Али KZ-те зұлымдар мекені деген ойын түсіріп жатыр қазір. Міне, зұлымдар мекені күшті видео түсіреді. Осы видеоларын қарап кетіңіздер. Сіздер бұл Али KZ-ті білетін шығарсыздар бәріңіз. Білсеңіздер егер, міне осындай зұлымдар мекені күшті хоррор ойындар түсіреді. Жоқ, ол бірінші рет хоррор ойын түсіріп отыр просто. Міне, осындай күшті канал. Мен де оған тіркелгенмін. 257 мың подписчигі бар. Ол әр видеосына 10 лайк жиналса, келесі видеоны шығарамын деп ант берген. Сонымен екінші каналымыз бұл бізде пазл, әрине пазл. Пазл негізінде бірінші тұрушы еді, бірақ маған ұнайтыны Али KZ болғандықтан мен бірінші осы видеоға Али KZ-ті қойдым. Пазлда түрлі жаңалықтар болады. Міне, осындай қазір көрсетемін. Түрлі жаңалықтар болып жатыр пазлда да. Мен де пазлдың видеоларын қалдырмай қараймын. Кейбір видеоларын бір минутта, бір минутқа жетпей қарап тастаған. Осындай каналдар, в общем. Ал үшінші каналым бұл менде. Үшінші каналым Авиадикус. Авиадикус. Адикус міне өзі шықты. Авиадикусты көбіңіз білмейтін шығарсыздар. Міне, Авиадикуста 116 мың подписчик уже. Міне. В общем, міне Авиадикус. В общем, түрін қазір көрсетемін. Міне. Мал қыздар Міне үш түрі. достар. Түрі осындай. Білмейтін шығарсыздар. Немесе білетіндер, білмейтіндер болсаңыздар, Авиадикус деп жазсаңыздар, точно шығады. Ал менде төртінші канал, ол менде Майк Миллер деген канал. Майк Миллер. Майк Миллер міне өзі шықты, достар. Міне, Майк Миллер өте керемет канал. Төртінші каналымыз бұл біздің. Майк Миллер өте қатты ұнатамын. Оны көрем және көріп отырғандарыңыздай өте күшті. Өте күшті бір түрлі адам көрмеген видеолар түсіреді, басқа өзі өзгеше видеолар түсіреді. Негізінде менің ойымша бұл күшті канал. Және үшінші менде ол Армани, Армани, Армани. Армани десек шығады. Міне, қазақ Армани, сәлем көрші, мәлем көрші бәрін түсіреді. Көріп отырғандарыңыздай. Мен келесі видеомда Майнкрафтты түсіретін боламыз, достар. Күтіп отырған шығарсыздар Майнкрафт, Майнкрафт деп. Сондықтан келесі видеода мен Майнкрафт түсіремін. Ал бес тал каналымыз аяқталды. В общем, сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған Бака және ойындар және интролар каналы.